Байдыбек ауданында 2017-2021 жылдарға арналған еңбек нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы қарқынды жүргізілуде. Бағдарлама бойынша грант алу үшін комиссия алдында өз бизнес жобаларын қорғауға келген адамдардың қарасы көп болды. Шаян ауылдық округі әкімі аппаратының ғимаратында орналасқан адалдық алаңында комиссия мүшелері мемлекеттік гранттарды берудің бірінші кезеңіне үміткер 72 азаматтың өтінішін саралады. Әрбір үміткермен әңгімелесу тәртібімен сұхбат жүргізіліп, алда қолға алғалы отырған кәсіптерінің бизнес жоспарларымен танысты. Негізінен бұл грант мүгедектерге, көп балалы аналарға, жастарға және жұмыссыздарға арналған. Үміткерлердің көбі тігін цехы, мал асырау, кірпіш құятын цех ашу, кондитер өнімдерін дайындау, сұлулық салонын, монша ашу сияқты кәсіп түрлерін дамытуды қолға алғалы отыр. Бірнеше сала мамандарынан құрылған комиссия мүшелері бизнес жобаларды қажетті тиісті құжаттарды қарап, саралап, бірінші кезеңде қаржы қарастырылған 25 азаматқа тиісті 10 қорытындысын берді. Біздің жаңа өсіп келе жатқан кәсіпкерлерді қолдау үшін мемлекеттің тарапынан беріліп отқан бұл үлкен іс, бұл үлкен көмек. Біздің ауданның халқы қазіргі таңда осы жасалған іске мынау елбасыға, президентімізге алғысын білдіруде. Бұл дегеніміз жаңа кәсіпті дамыту мақсатында істеліп жатқан дүние, барлық елдің разылығы болып жатқанын көріп жатырмыз.